Ассалаумағалейкум Осман бауырлар. Мен сіздермен Нұрлан. Мінекей алдарыңызда керемет К5 машинасы жап жаңа. Алдында ғана біз осыны машинасын аукцион ішінде отырып ұтып алған едік. Тағы да міне туры сондай Kia K5, бірақ ақ түсті бізді кездесіп отыр. Бұл ақ болса да сәл жұлдыз сияқты тәрізді жылтыр түстері бар. Мынау енді алдыңғы артқы бампердің барлығы жап жаңа. Түсі сондай керемет. Ешқандай мынау бір царапина, сырылған, жырылғанды көзіме көрінбей тұр. Бағасы лайықты. Мен бұндай состояние, жаңа состояние болады деп ойламадым. Қараңыздар. Мына машинаны аласыздар да Алматыға жеткізіп, растамаушы жасатып, просто так айдап кетесіздер. Ешқандай вложение салу, бір жерін жөндету, ауыстыру деген ештеңе болмайды. Тек қана майда шүйде қап-қара резиналар тұр ғой, жабысқан. Сорды жуып шаясыздар. Болды. Басқа іштен емес. Енді бұл керемет машинаның ішіне отырайық. Қанекей. Міне, мынау сызықты көріп тұрсыздар ма? Осына сызықтың өзі бұның несіне жазылған. Қазір наяқтан көрсетейін. Міне, Е деп тұр. Е дегенді көрдіңіздер ма? Е дегенне бәл жерде бір сарапина түскен, соны көрсетіп қойған. Кореяда история деген нәрсе бар. Бұл енді Қазақстанның история деген нәрсені білмеймін. Машинада бола ма, болмай ма. Бірақ бұл кәрістер машинаны өздері біліп жөндемейді. Арнайы сервиске апарады. Арнайы өздерінің жаңа машина болғансын гарантиясы болады. Сол гарантиямен жөндетеді. Содан кейін барлығы историяға жазылады. Қараңыздар. Заводской газ. От алдырдым. Мінекей комплектациясы простой. Мінекей енді бір $300 монитор және арт жаққа задний камера қоя аламыз. Партоник бәрі істеп тұр. Ішін бәрі сондай жаңа. Кожаный салон. Көп отырмаған. Мінекей бардачогы бар. Мультируль. Bluetooth қосылады әрине. Эко режим бар, міне яқтады. Сосын мына жақтағын какой терезеді ашып жабатуны және құлтайтын, ашатын деген сияқты. Ал бұл красавицаның багажын көрейік. Багажыны не болған екен? Арттан соққы алған ба, алмаған ба? Мінекей, жап жаңа. Ешқандай соққы түспеген. Заводской газ. Мұрныңа ешқандай газдың иісі келмейді. Енді бұл заводской газ болғаннан кейін сондай болады. Арт жағында запаска баллон жоқ екен, бірақ танкраты жоқ, анау баллон желдеткіші бар екен. Жалпы жаңа, көрдіңіздер ме? Бәрі жап жаңа, оригинал. Әлі ашылмаған. Ашып көрейік. Мінекей моторның барлығы беті жабық, жаңа. Бұлардың бәрі ашылмаған. Көрдіңіздер ғой. Заводской газдың моторы бензиннен қарағанда мықты болады екен. Бұлардың моторы миллионлік деп айтылады. Капоттары ашылмаған. Капоты болсын, және боковой барлығы ашылмаған. Ал енді бұны алда уақытта толщинамен тексеретін боламыз. Ал енді осындай керемет көліктерді болашақта алғысы келген адамдар бізге ертерек хабарласыңыздар. Себебі аукцион деген нәрсе бұл жақта таңғы сағат 9-да басылады, ал Қазақстанда ол таңғы сағат 6. Сіздер ұйықтап жатқан кезде бұндай машинадан құр қалып қалмаңыздар. Келесі біздің видеомыздан құр қалмаңыздар. Комментарий жазыңыздар, колокольчикті бассаңыздар, біздің керемет осындай машиналарымыздан сіздер барлық машина жаңалықта боласыздар. Ал мынандай үлкен аукционнан сіздерге көңілдеріңізден шығатын машина талбады деп ойлаймын. Сол себепті $600 сіздер салып қойыңыздар. Керемет осындай Кореяның машиналарын сіздер
алуға асығыңыздар. Біз сіздерге ертерек сурет видеоны жіберейік. Ал жақсы сау болыңыз.